Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Психология пәні бойынша өтетін бүгінгі лекциямыздың тақырыбы ерік. Қарастырылатын мәселелер ерік туралы жалпы ұғым, еріктің физиологиялық негіздері, тұлғаның ерікті қасиеттері және оқушылар еркінің дамуы. Адамды әрекетке бағыттайтын, мақсат қоюға талаптандыратын бір түрткі бар. Мұны психологияда мотив деп атайды. Адамды әрекетке итермелейтін негізгі мотив – оның түрлі қажеттері. Адам өз қажетіне байланысты алдына түрлі мақсаттар қояды. Ол мақсатты орындау үшін әр түрлі әдіс амалдар қарастырады. Өйткені адам сыртқы дүние заттары мен құбылыстарын тек танып, не оған өзінің қатынасын білдіріп қана қоймайды, сонымен бірге оның қажетіне орай өзгерткісі келеді. Бұл үшін ол қимыл қозғалысқа іс-әрекетке түсіп отырады. Адамда қимыл қозғалыстар есепсіз көп. Бұларды үлкен екі топқа бөлуге болады. Оның бірін еріксіз қозғалыстар, яғни мақсат қойылмайтын қозғалыстар, көздің жұмылуы, жөтелу, шашалу, түшкіру секілді. Екіншісін ерікті қозғалыстар деп атайды. Мәселен, жерге түсіп кеткен нәрсені көтеріп алу қозғалыстың ерікті қозғалыс түріне жатады. Кез келген қозғалыс арқылы сыртқы ортаны өзгертуге, оған ықпал жасауға болмайды. Бұл үшін мақсатқа бағытталған қимыл қозғалыстар жасау қажет. Ойланып істелетін, алға мақсат қоюды қажет ететін, түрлі кедергілерді жеңе білуден көрінетін қимыл қозғалыстарды психологияда ерік амалдары немесе ерік деп атайды. Сонымен ерік дегеніміз адамның өз мінез құлқын меңгере алу қабілеті екен. Еріктің физиологиялық механизмі де ми қабығының рефлекстік табиғатына жатады. Ерік процесінде жоғарыда айтылып өткен ерікті қозғалыстардың алатын орны ерекше. Ерікті қозғалыс дегеніміз мақсатқа бағытталған қозғалыстар, яғни күрделі шартты рефлекстер. Еріксіз қозғалыстарда тумалық қасиет болса, ерікті қозғалыстар өмірде жүре бара қалыптасады. Адамның ерікті қозғалыстары ми қабығында бұрын пайда болған уақытша байланыстардың негізінде жасалады. Мұндай қозғалыстар үшін сөз ерекше тітіркендіргіш болып табылады. Түрлі қозғалыстарды реттеп, басқарып, тежеп отыратын да осы сөздік сигналдар. Ерік әрекетінің құрылымы. Адамның еркі алдына мақсат қоюдан басталады. Мәселен, орта мектепті бітіретін оқушының арнаулы оқу орнына түсуге талабы бар дейік. Оқушының бұл мақсатты алдына қоюына оның мәдени қажеттілігі, білім алуға тырысуы себеп болады. Кез келген адамнан сен не үшін оқисың деп сұрасаң, оның нендей болса да бір дәлел айтатыны түсінікті. Адам осылай өзінің келешекте белгілі бір бағытта істейтін ісінің мәнін жоспарын белгілейді. Мұны еріктік амалдың бастамасы тілек немесе ниет деп атайды. Тілек – келешекте істейтін ісіміздің ойға бекуі. Бұларда белгілі бір қажетті өтеу көзделген, бірақ оны орындау жолдары әлі де болса көмескі, яғни оның жоспары сызылмаған. Дегенмен осы секілді тілектерде еріктік амалға тән талғамалық сипат бар. Ал талғау ниетке ой әрекетінің араласуын қажет етеді. Ой тезіне салу арқылы адам өзіне қажетсіз тілектерді тежейді де, қажеттілерін орындау үшін тиісті жоспар сызып, айла, амал, әдіс қарастырады. Мақсатқа жетудің жолдары белгіленіп, жоспар жасалғаннан кейін адамның тілегі оның нақтылық қалауына көшеді. Қалау – мақсаттың айқындығы.
оған жеткізетін тиісті жоспардың жасалуы ойдың бекемдігі. Дегенмен тілекте, қалауда өздігінен адамның ерік жігерін толық көрсете алмайды. Өйткені бұлар кейде бір-біріне үйлесе алмай, қайшы келіп отырады. Мұны психологияда мотивтер күресі деп айтады. Сөйтіп, мақсат қою, тілек, қалау, мотивтер күресі, тоқтамға келу бәрі жиналып, еріктік қимылдың даярлық кезегі деп аталады. Еріктік амалдың ең негізгі кезеңі қандай болмасын тоқтамды орындау, өзінің қандай да болмасын тоқтамын іске асыратын, оны орындайтын кісі ғана еркі нағыз жетілген адам деп айтуға болады. Сондықтан адам өзінің алдына шамасы келетін, күші жететін, орындай алатын мақсаттарды қойып, осы жолда түрлі қиыншылықтарды жеңіп отыруы тиіс. Ерік сапалары, еріктің күшіне қарай тоқтамға келгіштік, кедергілерді жеңе алу, өзін-өзін меңгеру, батылдық, шыдамдылық секілді сапаларға бөлінеді. Еріктің қимылының сапаларына қарай жеке мүддені ұжым еркіне, қоғам мүддесіне бағындыра алуда көрінетін сапалар. Еріктің адамның дербестігінен байқалатын сапаларына инициатива, принциптілік, тәртіптілік, жинақтылық секілді сапалар жатады. Тоқтамға келгіштік дегеніміз адамның не бір қиын қыстау кезеңдерінде қажетті шешімдерге келіп, оны жүзеге асыру қабілетінің болуы. Тез тоқтамға келу үшін адам асығып аптықпайды. Бұл әрбір істі ой таразысына салуды қажет ететін қасиет. Тек осындай жағдайда ғана адам алдындағы ісін дұрыс бағалап, жоспарлай алады. Өзінің барлық мүмкіндіктерін сарқа пайдаланады. Басқалардың ақыл кеңесін тыңдау, ақылға салу, өзін тежей алу, қателерді көре білу, тәуекелге бел байлай алушылық тоқтамға келгіш адамға тән қасиеттер болып табылады. Табандылық. Табанды адам алған бетінен қайтпай, көздеген мақсатына қайткен күнде де жетуді көздейді. Ол қажымай, талмай әрекет етіп, осы жолда не бір қиыншылыққа төзіп, оларды бірінен соң бірін жеңіп отырады. Мұндай адамның ерік күші қиыншылыққа қарсы батыл күрес үстінде одан сайын нығая түседі. Ұстамдылық дегеніміз адамның оқыс қимыл қозғалыстан, орынсыз сөйлеуден, басқа күйіп пісуден бойын тежей алу қабілеті. Ұстамды адам әркез терең ойланып, істің тетігін аңғара отырып әрекет етеді. Ол аға тістерге бара бермейді. Көрсе ғызар, яғни нәпсінің құлы емес. Мұндай адам өзінің бар күш жігерін тек алдындағы мақсатын орындауға ғана арнап отырады. Жігер дегеніміз құр тілекпен қанағаттану емес. Бұл бір мезгілдегі тілекте, тоқталыста тілектен бас тартуда. Тәртіптілік пен жинақылық. Тәртіптілік дегеніміз адамның өз қимыл қозғалысын, ойы мен тілегін әр уақытта ұжымның ырқына бағындыра алу қабілеті. Адам неғұрлым өз қылығының қоғамдық мәнін жақсы ұғынса, соғұрлым зор сеніммен, белсенділікпен әрекет етіп, өзінің отан алдындағы жауапкершілігін жақсы түсінеді. Адам әр уақытта бір іске кірісерде оны мұқият жоспарлап алады. Адамның тәртіптілігі мен жинақылығы оның қоғамдық әрекетімен қатар жеке өмірінде де ерекше маңыз алады. Оқушыларды тәртіптілік пен жинақылыққа тәрбиелеу дегеніміз, олардың оқу әрекетін дұрыс ұйымдастыру, әрбір кішкентай істің өзіне тиісінше мән беріп отыруға үйрету, қоғамдық істе де, жеке өмірде де қатаң тәртіп сақтау, ыждағаттылыққа, ұқыптылыққа үйрету. Бір сөзбен айтқанда осылардың барлығын олардың қанына сіңіріп отыру деген сөз. Ерлік дегеніміз алға қойған мақсатына шексіз сенген, сол жолда ақтық демі біткенше бел байлаған, моральдық рухы жоғары адамның ғана қолынан келетін қасиет. Сонымен қатар ерлік, батылдық пен ұстамдылықтың, табандылық пен тез тоқтамға келгіштіктің адамның басында ойдағыдай тоғысуы.
Ерлік істеген сәтте адам өзіне өлім қаупы төнсе де сасқалақтамайды. Өз рухын жақсы ұстай алады. Басына түскен ауыртпалықты мойымай көтереді. Өз мақсатын асыл мұратына бағындырып, мұны ең негізгі борышым деп есептейді. Ерлік көбіне қоғамдық мәні бар істерде көрінеді. Сондықтан да ол адамның өз халқына, отанына, қалайша берілгендігін сипаттайтын негізгі көрсеткіштердің бірі болып табылады. Қазақ халқының тарихында кір жуып, кіндік кескен жерін көздің қарашығындай сақтап, басқыншы жаудан асқан ерлікпен қорғай білген небір батыр тұлғалар көптеп кездеседі. Бүгінгі дәрісімізде пайдалануға ұсынылатын әдебиеттер Тәжібаевтың жалпы психология оқу құралы, Сәбет Бабаевтың жалпы психологиясы, Алдамұратов, Жарықбаевтың психология оқу құралдарын қарастырсаңыздар болады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.